Күні бүгін, яғни 19 мамыр күні белгілі продюсер Қыдырәлі Болмановтың туған күні. Осыған орай шоу-бизнестегі әріптестері түрлі құттықтауларын жеткізіп жатыр. Бірақ ең тамаша тілек Жара Қарақат Әбілдин адам болды. Ол өзінің инстаграм парақшасында Қыдырәлі Мырзаны құрмет тұтатынын айтқан, және де қандай сыйлық сыйларын білмей отырғандығын жазған. Сөз соңында екінші әйел алып беретін ойы бар екенін жасырмады. Мұны оқыған Бейбіт Қорған Қарақат ханымның бұл шешімін құптады. Соған қарағанда өзі де екінші әйел алғысы келіп жүрген болар. Кім білсін, ал продюсердің жары бұл жазбаны ойланып жазды ма, әлде әзіл ме екен, оны әрине уақыттың өзі көрсетеді. Айтпақшы, Болманов Мырзаны бүгінге келіп жеткен туған күнімен құттықтаймыз. Естеріңізге сала кетейік, продюсер 52 жасқа толды.